Дүние Олимпиадасының чемпионы Бекзат Саттарханов туралы не білеміз? Бекзат Саттарханов 1980 жылы 4 сәуірде Түркістан қаласында дүниеге келген. Қоңырат тайпасының Божбан руынан шыққан. Боксқа 15 жасынан бастап қатыса бастаған. Қатысқанына 1 жыл толмай республикалық сайыста жеңімпаз атанып үлгерген. Бекзат жаттығу кезінде аяғына 3-4 келілік қорғазын байлап алып жүгірген екен. Соған қарамастан құрамадағы басқа боксшылардың үнемі алдын орап кететін көрінеді. Бекзат Саттарханов бала күнінен өзін жеңген боксшыдан міндетті түрде есесін қайтармай қоймай деген. Аргентинада өткен жастар арасындағы әлем чемпионатының финалында ол украиналық Сервин Сулейменовтен жеңіліпті. Сервиннен жеңілгеніне қатты намыстанған ол, алдағы уақытта оны міндетті түрде жеңемін деп бапкерлерімен өзіне серт береді. Жалғасы келесі бөлімде. Рет кездескенде Бекзат Сервин Сүлейменовті жеңеді. Бокстан соң қолбағын күшпен тартып шешкен кезде қолбағына қан толып қалыпты. Намысқой Бекзат бармақ сүйегі шығып кетсе де шыдамдылық танытып қарсыласына кеткен есесін осылай қайтарды. Олимпиадаға аттанар кезде ұшақ баспалдағында тұрған Бекзат үлкен ағасы Мақсатқа «Мен бас жүлдемен ораламын, менен алтын күтіңдер» деп айғайлап жеңетінін алдын ала сезген. Бекзат Саттарханов Сидней Олимпиадасының финалында ырымдап Ермахан Ыбырайымовтың спорт жейдесін киіп шықты. Бекзат финалда әлем чемпионы америкалық Рикардо Хуаресті 22-14 есебімен жеңіп, Сидней Олимпиадасының чемпионы атаны. 2000 жылы 31 желтоқсанда жаңа жылда достарының арасында қарсы алғысы келіп, 150 шақырымдық жолға шығады. Көлікті қатты жылдамдықпен айдаған ұлт мақтанышы жаңа жылға 15 минут қалғанда Шымкент қаласының маңындағы Темірлан бекетінде жол апатына ұшырап қайтыс болды. Осылайша қазақ халқы чемпион ұлынан айырылған еді.